Сондай-ақ Ақтөбе заң институты тәуелсіздік күні қарсаңында өткенді саралап, болашаққа бағдар жасады. Осыдан 25 жыл бұрын ашылған жоғары оқу орны бакалавр мамандарды даярлайды. Алдағы уақытта магистранттар да әзірленуі мүмкін. Жыл сайын 100-ден астам курсанты түлететін институтта батыс өңірінің ішкі істер органдарында, көліктегі полицияда еңбек ететін қызметкерлер де даярлық курсынан өтеді. Биыл да осы еліміздің полиция органдарына 120-дай қызметке толықтырылады. Бұл бакалавр бағдарламасы бойынша. Сондай-ақ жыл сайын біздер 600-ге жуық алғашқы даярлық, кәсіби даярлық курстарынан тыңдаушыларды өткіземіз. Олар сол 3 ай оқудан кейін өздерінің таңдаған лауазымдарына жұмысқа орналасады. Мерекеге орай бірнеше қызметкер президент жарлығымен марапатталды. Сондай-ақ ішкі істер министрінің атынан алғыс хат алғандары да бар. Бәрінен де адал қызметі құқықтық тәртіп пен заңдылықты нығайтуға қосқан үлесі үшін құрметке бөленді. Осы Ақтөбе заң институтында 2018 жылдан бері білім алып келемін. Бұл жылды таңдаған себебім өзімнің әпкемнің полиция қызметкері болғандықтан сол кісінің жолын қуғым келді. Біздің институтта білім беру деңгейі өте жоғары. Арқашан осындай мемлекеттік мерекелерді жоғары деңгейде тойлаймыз.